Салмақты ой, салиқалы пікір, батыл тұжырым. Көкейкесті мәселелердің күнгейі мен көлеңкесі. Әуе толқынында Дидар ғайып хабары. Армысыздар ардақты ағайын, бүгінгі хабарымызда Алаш қозғалысы қуғын сүргінге ұшыраған Алаш қайраткерлер жайында әңгіме өрбітеміз. Қонағымыз Алаш мұрасын зерттеп тың деректерді көпшілікке ұсынып жүрген Алаш танушы әдебиет сыншысы Елдос Тоқтарбай. Қонақпен дидарласып сұхбат құратын мен журналист Мұхит Тоқтасын, бізбен бір толқында болыңыздар. Елдос мырза, ассалаумағалейкім. Арнайы уақыт бөліп онлайн сұхбат беруге келіскеніңіз үшін сізге көп рахмет. Қал жағдайыңыз қалай? Уалейкум ассалам. Аллаға шүкір, амандық бары жақсы. Өздеріңізге де осы хабарласқандарыңызға, шақырғандарыңызға, сұхбатқа ризашылығымды білдіремін. Ел аман жұртыңыз болсын басы. Бәрекелді, рахмет. Сіз өзіңіз айтпақшы, жоғыз деген жолаушысы ғой. Әлеуметтік желіде Алаш мұрасын жинайық деп елге үндеу тастап, Алаштан қалған әрбір дүниенің мән-маңызы зор екенін айтып жүрсіз. Соңғы кездері қолыңызға бір қандай да бір құнды дүние түсті ме, табылды ма? Қазір соңғы уақытта болғанда мен осы жақында ғана Мәскеуге экспедицияға барып қайттым ғой. Бір ай болған жоқ әлі. Сол экспедиция кезінде Мәскеудің Химки деген архивінен, одан кейін Орталық федерациялық архивтен, ескі құжаттар актілер архивінен көптеген дүниелер таптым. Оның ішінде есім сойы халыққа белгісіз Алаш қайраткерлері бар. Әсіресе ұмытылған, мынау тарихта есімдері қалмаған, ұрпақтары қалмаған, насихаты кемшін, тіпті жоқ деп айтуға болатын тұлғалар туралы деректер табылып отыр. Ол кісілердің кітаптары табылды, мұралары табылды, қолжазбалары табылып отыр. Бұның барлығы біздің тарихымызға қосылып отыратын үлкен үлес деп ойлаймын өз басым. Қазір біздің халықтың да ішінде көптеген дүниелер бар, қолдарында, ұрпақтарында. Солардың бәрін қайтаруымыз керек. Сол мақсатта осы елге үндеу тастаған болатынбыз. Өйткені кейбіреулер төте жазумен шыққан кітаптарды Құран жазуы деп ойлап, Құран деп шатастырады, араб жазуы деп. Енді ол араб графикасы негізіндегі қазақ жазуы ғой. Мәселен, кириллицаны сіз орыс жазуы деп айтпайсыз ғой. Орыс тілінде шыққан кітап деп. Ол кирилл, орыс әліпби үлгісіндегі кирилл таңбасымен шыққан қазақ тілі мысалға. Ол да сол заманның араб графикасы негізінде шыққан қазақ жазуы болатын. Біздікілер өкінішке қарай соны айыра алмайтын, дін мен ділден, ұлттық құндылықтан айырылып қалған ұрпақтар өскен сайын көптеген ұрпақтардың үйінде Құран сияқты оны төрге іліп қойған кітаптар бар екен. Тіпті ол Құранға да ешқандай қатысы жоқ. Ол жер туралы, су туралы, тіл туралы кітаптар болуы мүмкін. Тіпті химия оқулығы деген сияқты сол ғасыр басында шыққан кітаптар. Енді бір жағынан қарасаң күлесің, бір жағынан қарасаң жылайсың. Өйткені сол жылайтында жағдайға жеткізген біздің өзіміздің тарихымыз бастан өткен. Оның барлығы бүгінгі сұхбатымыздың тақырыбына арқау болып отырған мынау репрессия, қуғын сүргін, ашаршылық, ұлттың рухани дамуына, өсуіне жасалған қиянаттардың басталуы деп ойлаймыз. Сондықтан халықтың санасындағы жара жазылмайынша, жүректегі жарасы жазылмайынша қоғам алға жылжымайды. Мәселен, тән жарасын емдеп тастауға, ота жасатуға мүмкіндік қарастырылған, медицина дамыған дейміз. Ал адамның санасына түскен жараға, адамның санасындағы жаңағы ескі советтік қалдықты тазалап алу үшін ол уақыт кетеді, ол кәдімгі жазылмайтын жара. Бұл үшін қазақ айтатын 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейтін ұрпақтар алмасуы керек. Жаңа өскен ұрпақ советтік билікті білмейтін, Лениннің кім екенін, Маркестің кім екенін білмейтін ұрпақтар келген кезде ғана біз шынайы тарихымызды жазалатын күнге жетеміз. Ал біздің қазір қоғамда советтік жүйенің тәрбиесін көрген, сол уақытта комсомол болған, сол уақытта пионер болған, сол уақытта советтік биліктің партиялық ұранын естіген, ант берген ұрпақтар арамызда жүрген кезде алға жылжу процесі өте баяу жүреді. Және біз өте еліктегіш халықпыз, біресе олықтап, біресе солықтап жүргеннен кейін жалпы ұлттық ұстанымымыз болмай қалғаннан осы 30 жылдың ішінде біз жазылуы тиіс жарамызды одан сайын ұлғайтып алдық па деген бір ойда қалып қаламын да. Осының барлығы айналып келгенде тіл мен тарихтан тамырымыздың ажырап кеткендігіне алып келіп соғады. Алаш қозғалысына, Алаш қайраткерлеріне қатысты ең құнды деректердің бәрі негізінен сол Ресей мемлекетінің архивінде жатқан шығар. Сіз сол шаң басқан архивтерді ақтарып бірнеше мәрте барып қайттыңыз ғой. Қандай да бір кедергі болған жоқ па? Тың дүниелерді ашуда, оны көрсетуде, алып келуде қандай қиындықтар болды? Қазіргі уақытта
Қазақтың әсіресе 20-шы ғасырдағы тарихына қатысты құжаттардың көбі Ресейдің, Өзбекстанның, Украинаның, Белоруссияның архивтерінде сақталған. Солардың бәрін елге қайтару қажет, өте маңызды. Қазіргі Ресейдегі болып жатқан жағдайларға байланысты болашақта біздің жағдайымызға кім жауап беретінін болжау қиын саяси жағдайларды. Бір тектен, бір тамырдан тараған славян ұлты Украинаға соғыс ашып жатқан кезде болашақта бізге соғыс ашпайтынына кім кепілдік береді? Ал архивтеріміз олар үшін өте қол жетпес дүние, архивімізді өртеп жіберу де мүмкін, жағып жіберу де мүмкін. Сондықтан көптеген дүние елге уақытылы қайтаруымыз керек, алып қайту керек барлығын. Бұл бір адамның ғана емес, институттардың істейтін, топтың істейтін үлкен шаруа. Ал енді Ресейге барған кезде ол үнемі жаңағы кедергілер, қайшылықтар болып тұрады. Әсіресе мынау 20-шы ғасырдың басындағы саяси қозғалыста құжаттарды қараған кезде олар оқытады, тек қана көшірткізбейді, оқытады, қарауға рұқсат береді. Бірақ енді сіз бүкіл нәрсені жаттап алатын компьютер жады емессіз, адамсыз. Адам болғаннан кейін есімдер болады, түрлі оқиғалар болады, оның бәрін оқып шығу және оны есте сақтау мүмкін емес, оның бәрін жазып алу деген сияқты. Сондай қиыншылықтар бар. Тіпті кейбір құжаттардың көшірмесін бермейді. Біз әлі ұстап көрмеген құжаттарымыз қаншама, бірақ бар, архивте тұрғанын білеміз. Ол ұстатпайды. Мысалға Кенесары ханға, біздің ең соңғы ханымыз Кенесарыға байланысты құжаттар, тіпті Абай атамыздың жазған петициялық құжаттары, олардың көбін біз әлі қолымызға жеткізе алмаған ұрпақпыз ғой. Міне осындай мәселелер шаш етектен деп айтуға болады. Алаш қайраткерлер дегенде біздің қоғам қазір советтік қайраткерлерді де қосып айтып жүр. Екеуі екі басқа ұғым түсінік емес пе? Осының аражігін ашып айтып беріңізші. Біздің қоғамда өкінішке қарай алаш арысы, алаш азаматы, алаш қайраткер деген екінің біріне қолданатын деңгейге жетіп кетті. Мәселен, мен барған жерде үнемі естейм, біздің бес арысымыз Шәкәрім, Мағжан деп тұрады, үш бәйтерек Ілияс, Сәкен, Бейімбет деп тұрады. Сонымен айтамын, айналайындар, үйтіп айтпаңыздаршы, Ілияс, Сәкен, Бейімбеттер жиналып алып, біз үш бәйтерек болады екенбіз, Мағжан, Шәкәрімдер жиналып алып, біз бес арыс болады екенбіз деп олар ешқашан өздерін үйтіп айтпаған. Ол шартты түрде біздің 90-шы жылдары тәуелсіздік алған кезде біздің алдыңғы толқын ғалымдарымыздың бүкіл алаш қайраткерлер ақталмай жатқан кезде үш арыс, бес бәйтерек деп бір бөліп-бөліп атаған екен. Бірақ ол сол уақыттағы жүйе, сол жүйені біз әлі күнге дейін оқулыққа кіргізіп алдық. Бұның барлығы біздің руға, жерге, жікке бөлінуімізге алып келген нәрселер. Жалпы мен бұндай нәрсеге қарсымын. Олар бір топ болды, ал бір топ ешқашан бөлінген жоқ. Әрине советтік қайраткерлер кейін қалыптасқан тұлғалар, бірақ ол кісілерді алаш қайраткерлер деп салыстыруға келмейді. Алаш деген қайраткерлер, алаш арысы, алаш зиялысы деген тұлғалар 1905-1920 жылдар аралығын ғана қамтитын алаш қозғалысының басы қасында болған тұлғалар. Ал 1920 жылдан кейін қалыптасқан интеллигенция, ол советтік интеллигенция, совет қайраткерлері. Олар коммунистік, большевиктік идеологияға сенген, сол арқылы қазаққа қызмет қыламыз деген азаматтар болатын. Сондықтан екеуінің арасы жер мен көктей нәрсе, бұны бір-бірімен шатастыруға болмайды. Негізі әр ұғымды, әр сөзді өзінің мән мағынасы сәйкес қолданғанымыз дұрыс деп есептеймін. Түсінікті. Алаш қозғалысына атсалысқан қазақ байлары жайлы көп айтыла бермейді. Олардың алаш орда үкіметін құрудағы рөлі қандай болды? Ұлттық буржуазияға жасақтаудағы үлестері қандай? 20-шы ғасырдың басындағы қазақтың байлары ақсүйек, ілім білім жолына, рухани мәдени құндылықтарға мүмкіндік жасаған, қол көрсеткен, сол тұлғаларға қаражат жағынан көмектескен азаматтар болатын. Ол азаматтардың қай-қайсысы болсын қазақ үшін үлкен еңбек қылған еді. Біз өкінішке қарай бұл байлардың көбін ұмытып қалдық. Ал біздегі қазір бай деп отырғанымыз байшы кеш қана, тек қана. Біздегі бай дегеніміз қазір өзінің қарабасын ғана білетін халықты ұмытып кеткен адамдар. Ал алаш заманындағы байлар ақсүйек болды. Олар ілім білім жолына дүниесі менен, байлығы менен халыққа қызмет еткен азаматтар еді. Олар оқыған, тоқығанды қолдаған, олардың аяқ қолын шідер байламай, керісінше қалталарына қаражат беріп, жол көрсеткен азаматтар болатын. Міне сондай тұлғалар еді. Ал енді өкінішке қарай бізде қазір қандай жағдайлар болып жатыр? Советтік билік 1928 жылы оқыған тоқығандарымыз атқаннан кейін байларға конфискация жасап, олардың бәрін қуғын сүргінге ұшыратып, дүние мүлкін тартып алды. Бай деген халықтың қорғаны болды. Кейін советтік әдебиетте байларды жамандайтын анти
байларға байланысты әдеби шығармалар қалыптасты. Бай деген жаңағы жуан, бай деген қарны қабақ, бай деген тек қана өзін ойлайтын деген сияқты бір теріс образдар жасалып, сөйтіп халықтың санасына бай деген ұғым бір құбыжыққа айналып кеткен нәрсе бар. Негізі олай емес, 20-шы ғасырдың басындағы байлар. Олар дүниелігімен, мүлкімен халыққа қызмет еткен. Мысалға, 20-шы ғасырдың басында Қазақ газетін, Сарыарқа газетін, Айқап, Абай журналдарын оқып отыратын болсаңыз, ұлтына, жұртына қызмет еткен қазақтың байлары өте көп болсын деп тұрып жазылатын мақалдар бар еді, әңгімелер бар еді. Соларды қарап отырсаңыз, 20-шы ғасырдың басындағы байлар өркениет ошағын салған, әлім білім әкелген, мәдениет қалыптастырған байлар болатын. Мысалға, қазір 20-шы ғасырдың байларының ішінде мысалға алашқа 500 ат берген Қаражан Үкібай, ол мектеп ашты дейміз, Ике Әділұлы. Ал Қазақ газетінің негізін қалыптастыруға қаражат көмектескен Ахмет Ишан Оразайұлы, Жетісудағы Мамания мектебі, Тұңғыш Роман бәйгесін жарияланған Есен Құлқажы. Бұлардың аттары неге әлі күнге дейін ұмытылмай тұр? Бұлардың дүние мүлкі байлықтары емес, бұлардың артына қалдырып кеткен игі істері ол ұмытылмай тұр. Мектеп ашты, ағаш тан үй салды, аттаскер салды, телеграф салды, телефон әкелді, халыққа көмектесті, бала оқытты. Міне, игі істері ұмытылған жоқ. Ал ол заманда Есенқұл сияқты, Үкібай сияқты, Ахмет сияқты байлар сан мыңдаған болды. Бірақ сол байдың біреудің атын айтыңызшы, ұмытылып кеткен. Байлығы қайда қалды, өзі қайда қалды білмейсіз. Сондықтан дүниенің игілігі ұлтына, жұртына қызмет етуі еді. Сондықтан бай деген өзінің қарабасын ғана емес, қауымын, қоғамын ойлайтын, қоғамының түзелуіне атсалысатын тұлғалар болатын. Бізге дәл қазір сондай байлар керек. Яғни алаш ұлттық буржуазия деген ұғымды қалыптастырып берді. Ол мемлекетке алақан жаймай, байлардың дүние мүлкі менен халықтың әлеуетін, жағдайын жақсарту, оқыған-тоқығандардың қатарын көбейту, білімге инвестиция салу деген мәселеге кеп саяды. Ал енді біз қазір сондай байларды оята білсек, бұл қоғамның алға жылжуы үшін өте бір үлкен жаңалық болатын еді. Өкінішке қарай, бізде қазір бай да, кедей де арасы алшақтап кеткен, ғалымыңыз алақан жайып жүр, ақын жазушыңыз билікке телміріп кетті, ал ғалымыңыз бай болсам, құдай болсам деген позициямен өмір сүріп жатырмын. Бұл енді ысырапшылықтың шыңы деп ойлаймын. Ал алашқа қарсы жұмыс деген топ туралы да ақпарат бере кетсеңіз, ең сорақы қандай қиянаттар жасалды? Алашқа қиянат жасаған, алаштың жолын кескен тұлғалардың көбі айтылып жүр, жазылып жүр. Ұзақ процесс. Бұл жерде деколонизация, десоветизация, декоммунизация процестері жүру керек. Бұл процестер жүрмейінше қоғам алға жылжи алмайды және бұндай тұлғалардың біз қатарын көбейтіп аламыз. Енді ол туралы мен айтып та жүрім, жазып та жүрім. Қазақ қалай шоқынды, қазақ қалай құл болды, қазақ қалай жағымпаз, жалтақ болды, қазақтың қалай рухын сындырды деген сұрақтардың жауабын мен жаңа бір кітабымда дайындап жатырмын. Сол кезде оқисыздар, бұның бәрін ашып тұрып жаздым. Ол бір қысқа жауап бере алатын мәселе емес. Бұл мәселен жауап беру үшін саяси тұрғыдан, әлеуметтік тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан 20-шы ғасыр басында қоғамдық формациялық мәселелер тұрғысынан кіріп тұрып айту керек. Сондықтан бұл бір сұрақтың аясында жауап беретін, қысқа жауап беруге келмейтін ауқымды нәзік тақырып. Жақсы түсінікті. Алаш алыптарының бәрі кеңестік жүйемен әбден қорланып, азапталып, жан тәсілім етті ғой. Дегенмен де солардың ішінде мына бір ерекше азап көріп, адам айтқысыз қиындыққа ұшырағандар қайсы? Енді олардың ішінде қай-қайсысы болсын азапталды ғой, қай-қайсысы болсын түрмеде қиналды. Мәселен, Ахмет Байтұрсын айтатыны бар ғой, қинамайды абақтыға жапқаны, қинамайды дарғасқан атқаны, маған қиын бәрінен де өз ауылымның иттерінің қапқаны деп. 1921 жылғы 22 жылғы ашаршылықта алаш қайраткерлері қазақ қоғамы үшін күресіп, ашаршылықтың алдын алып, ашаршылыққа ұшыраған аймақтарға барып тұрып, көмек көрсетіп, жәрдем көрсетіп, халықты қорғап қалды. Ал 31-32, 33 жылғы ашаршылықта алаштың барлығы түрмеде. Ал түрмедегі қайраткерлердің бір де біреуі күресе алмады, көмектесе алмады. Осы кезде біз 4,5 миллион халықтан айырылып қалдық. Мысалға, алаштың бір азаматы бір адамның өліміне қарсы еді. Ал 4,5 миллион деген бұл біздің ұлтымыздың кәдімгі азып тозып кетуінің жол ашқан, біздің рухани құл, рухани мүгедек, бүгежек,
мынау жалтақ жағымпаздыққа айналдырған ұлтымыздың барлық құндылық қасиетінен жұрдай қылып бізді не ұлт емес, не тобыр емес, соның ортасындағы бір мәңгүрттікке әкеп тастаған бір жағдайлар болды. Және соның бастауында тұрған көбінесе большевиктер болды, мысалға коммунистер болды. Жаңағы аша тұяқ қалмасын деген жалған ұранды айтып тұрып күрескен. Ал енді осы кезде алаш қайраткерлерінің халыққа көмектесет, жәрдемдесет деген тұлғаларының көбі түрмейді отырды. Олар азапталып жатты, қатын балалы шағаларымен бірге азапталып жатты. Алаштың көбінен ұрпақ қалмады. Олар атылатынды да, сотталатынды да барлығын білді. Біле тұра бұл жолдан бас тартқан жоқ. Олар ұлт азаттық жолына қатын бала шағаның қамы үшін шыққан жоқ. Олар ұлттың қамы үшін шықты. Ал ұлттың қамы үшін шыққан адамға отбасыдан гөрі ұлттың мүддесі биік тұрады. Міне ұлтты сүйудің формуласы, ұлтқа қызмет етудің, ақысыз пұлсыз қызмет етудің формуласы осы. Сондықтан біздің қатарымызда осындай тұлғалар көбеюі керек. Сонда ғана тәуелсіз Қазақстанды жан тәнімен сүйетін, тәуелсіздік Қазақстан үшін жанын беретін тұлғалардың қатары көбейеді деп ойлаймын. Алаш қозғалысында ерен еңбек еленбей, бүгінгі қазақ танымай, білмей жүрген қандай тұлғаларды атап өтер едіңіз қазіргі таңда? Құдай қаласа, міне қазір саяси қуғын сүргін ашаршылық құрбандарын еске алу күні қарсаңында көптеген іс-шаралар өтіп жатыр. Бүгін міне Қостанай қаласында Сейдәзім Қадырбай деген үлкен қайраткердің конференциясын бастаймыз. Арғы күні Қарағандыда Мұстахым Малдыбайдың конференциясы өтеді. Одан кейін Астанада Жүсіпбек Арыстанұлының конференциясы өтеді. Нұғман Манайұлы деген сияқты, Құбайдолла Бердолы деген қайраткерлер бар. Бұл қайраткерлердің қай-қайсысы болсын заманында қазаққа қызмет қылған, заманында қазаққа жақсылыға келген, тоқтап қалған тегерішті алға жылжытқан, қазақ қоғамы үшін мойындағы жан терін сығып жүріп, ақысыз пұлсыз қызмет еткен тұлғалар болатын. Әр қайсының есімі халыққа жетсе екен дейсің, осы мен айтқан бес қайраткердің қай-қайсының атында не көше, не мектеп жоқ, ештеңесі жоқ, ұмытылып қалған. Осындай тұлғалардың ұмытылуына өзіміз кінәліміз. 30 жылдың ішінде біз осы тұлғаларды жарыққа шығара алмай, таныта алмай жатырмыз. Алаштың атылып кеткен 25 мың қайраткерінің қай-қайсы сен тұр, мен айтайын деген азаматтар болатын. Ал бұлардың барлыққа шаң басқан архивтерде жатыр. Ал соның суретін тауып алып, бетін сүртіп кеп қалсаңыз, жарқырап тұрған кәдімгі самородок, алтын сияқты табиғи туа бітті тұлғалар еді. Дарындар еді шетінен. Мен мұғаліммін, мен дәрігермін деп саясаттан тысқары қалған жоқ, керісінше саясаттың нағыз қайнаған ортасында жүріп халыққа қызмет қылды. Біз сондай тұлғалардың қатарынан бола алсақ етті деген бір ой тұрады, бірақ өкінішке қарай біздің арамызда сондай азаматтарды дәріптейтін, танитын ұрпақ болмай отыр. Біз қазір компьютер басты қаһармандарды тәрбиелеп жатырмыз, ұлтынан жұртынан жеріген қағынан қағынғандарды тәрбиелеп жатырмыз. Ал бізге шын мотивация болатын, ұлтына шын қызмет етуді көрсететін осы алаш қайраткерлері еді. Біз сондай тұлғаларды танытудың бір озық жобасын жасай алмай сорлап қалған бір ел болып тұрмыз. Шын мәнінде ұлттық идеологиясы жоқ. Елдос мырза, тағы бір сұрақ. Алаш қозғалысының мынау Шығыс Түркістандағы, яғни Қытайдағы бір өкілі Таңжарық Жолдыұлы деген әңгіме көбірек айтылады. Осыған байланысты көзқарасыңызды айтсаңыз. Шынымен де ол кісі осы қозғалысқа ат салысып өзінің үлесін қосты ма? 1918 жылдың шілде айында Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы бастаған қайраткерлер Шығыс Түркістан Шәуешекке барып, ол жерде алаштың консулдығы болып, сол консулдыққа барып Райымжан Мәрсегұлы, Ибраим Жайнағұлы, Садық Аманжолы бастаған азаматтар кездесу өткізген. Әрине, бұл қазір алаштың Шығыс Түркістандағы тарихы зерттелмей тұр. Зерттелмейтін себебі Қытайға тақырыпты жазу біз үшін өте қиын. Ол жақта архив мәселесі де ашылмаған. Бұл болашақта жазылуы тиіс мәселе. Енді ол жерге барғанда Әсет Айманбайұлы барлығының түскен суреттері бар. Кейін Таңжарық Жолдыұлы 1940 жылы мәдениет көтерілісі деген болды ғой, Шаймақтың. Соған атсалысқан кездегі жағдайларын білуге болады. Мынау Зуха Батыр Сәбитұлы деген қайраткер болды, Ақыт Қажы Үлімжұлы болды. Бұлардың барлығы алаш идеясын қолдаған, алаш идеясымен қарым-қатынас жасаған. Бүгін Шығыс Түркістандағы біздің қандас ағайындар Ахмет Байтұрсынұлының әліпбиін қолданып төте жазуымызды біліп отырса, бұның барлығы 1918 жылы Ахмет атамыздың апарған кітаптары, жазулары, мәдениет алмасуы болатын. Мынау 1916-17 жылдары Жетісудың, Қырғыздың ыстық көлінің қазақтары, қырғыздары бас ауған жаққа кеткенде, мына 16-17 жылғы үркінде
Кытайга барып орналасат Чыгыш Түркістанга. Сол кезде Міржақыптың Қазақ газетіне жазатын мақаласы бар. Мен Оян Қазақ деген кітабымды кезінде Қызылжар қаласында дәрігер Жұмағали Тілеулин тығып қойған болатын. Сол Жұмағали Тілеулиұлы баласы тығып қойған 1000 дана кітабымды тауып берді. Патшалық кезінде соттаған кітабым. Енді патша қолағасын қайтадан сатылымға шығарайын деп отырмын. Сол кітабымды сатып алыңыздар, түскен ақшасын Қытайда жүрген Шығыс Түркістандағы босқын бауырларыма көмек ретінде жолдаймын деп шын мәнінде сондай ақша аударған болатын. Міне осындай мысалдарды көп келтіруге болады. Таңжарықтың түрмеде жазған өлеңдерін алып қараңыз, Ақыттың өлеңдерін алып қараңыз. Бұлардың барлығында алаш идеясы, алашқа қызмет деген нәрсе тұр. Бұл бөлінбес бөлшек еді, өкінішке қарай мынау Синь империясы менен патшалық Ресей империясының ортасындағы келісімге сәйкес қазақ даласын пышақтың үстімен кескендей қылды да екіге айырыла салды. Ол жерде негізінде диаспора отырған жоқ, ол үш аймақта отырған қазақ өзінің бұрынғы ата-бабасының байырғы жерінде отыр. Ол жердегі барлық жер, су атауларының бәрі қазақтың атаулары, қазақтың жері. Енді ол жер қазір мынау ұйғыр автономиясы деп айтамыз. Ол жерде ұйғырлардың отырған жері, ол көрші қоңсы отырған жерлер болғаннан кейін қазіргі уақытта мынау шекаралық территориялық аймаққа салғанда өкінішке қарай бір нәрсені дәлелдеп айту өте қиынға соғып кетті. Бірақ енді ол жердегі ағайындардың барлығы Ахметтің әліпбиіменен сауатын ашып, Ахметтің әліпбиіменен дүниенің құндылығын танып біліп отырғанына қуанамыз. Елдос мырза, алаш қайраткерлері арасындағы достық жайлы айтып берсеңізші, олар қаншалықты сертке берік, достыққа адал болған? 20-шы ғасырдың басындағы алаш тұлғаларының өмір жолына, өнегесіне қарап отыратын болса, алар тағылымымыз, тәліміміз өте көп. Әсіресе достық, ант, серт деген сөздердің мән-мағынасын ұғымын білген. Мәселен, бір-бірі туралы жазған өлеңдерінде бағалауларына қарасаңшы, қалай әділ, парасатты бағалайды. Жалтақтау жоқ, жағымпазданып қалу жоқ, шынайы, әділ пікірмен бағалайды. Өкініштісі сол, біз сондай құндылықты өнегені бүгінгі ұрпаққа сіңіре алмай отырмыз. Өйткені бізде қазір асыл да көп, жасық та көп, барлығы шетінен, мықты шетінен бізде жаңағы тарихи оқиға жасаған тұлғалар деп қараймыз. Және қай-қайсысы болсын қазақ үшін алып тұлғалар деген деңгейге жеттік. Бізде өзі жақсы жаман дегенді айыра алмайтын деңгейге жеттік. Ауыл үйдің адамын алып батыр қылып, ауыл үйдің адамын қаһарман жасап жатқаннан кейін шетінен тарих жасап, бұның барлығы шынайы тарихқа қиянат екен. Ал енді қазақ айтады ғой, алтын пышақ қап түбінде жатпайды деп. Бұл алтын пышақтар ғой, бұлардың бәрі қай-қайсысы болсын. Мысалға мынау Сұлтан Махмұт Торайғұрұлының көзі көрмей қалған. Сұлтан Махмұт өте аурушаң адам болды ғой. 27 жасында көктемей қазақ қоғамына кім болам деп, потенциалын, білімін, әлеуетін толық арнайым деп жүріп, байқұс шахит кеткен Сұлтан Махмұт, үйленбей, ұрпақ сүймей кеткен Сұлтан Махмұттың көзіне тегін операцияны Әбубәкір Алдиярұлы деген алаш қайраткері болған дәрігер, сол барып көзіне тегін ота жасап берген болатын. Мысалға, бұл Сұлтан Махмұттың жарығы сөнбесін деп тұрып жасаған екен. Сондай бір-біріне жасаған жақсылықтар көп. Мысалға, Сұлтан Махмұт орысша үйренгісі келген кезде Әлімхан Ермегұлы Томсық қаласына шақырып алып, өз Томсық қаласындағы Томск университетінде оқиды. Сол Томсық қаласына шақырып алып, Сұлтан Махмұт екеуі жатақханада тұрып, өзінің алған стипендиясының жартысын Сұлтан Махмұтқа төлеп, Сұлтан Махмұтқа орысша үйреттіреді. Міне, осындай жақсылықтар өте көп. Мысалға, Міржақып түрмеде жатқанда Әлихан Ахметтер оны шығарып алуға барынша жақсылық жасайды. Кейін өздері сотталып атылайын деп жатқан кезде жас балалар Әлімхан Ермегұлы, Мұхтар Әуезұлы, Қаныш Сәтбайұлы сияқты азаматтарды қорғап қалып тұрып, бұлар алашқа араласқан жоқ, бұлар алаштың басында болған жоқ, біз үгіттедік деген сияқты артындағы буынды қорғап отырды. Ал солардан қалғандар кейінгі қазақтың толқынының шырағын жағып кетті. Мысалға Қаныштың тауып алған ашаршылықтағы жетім әке шешесіз қалмаған 10 баладан 10 үлкен академик шықты мысалға. Бір ғана Қаныштың аясында жүріп, ал Мұхтар Әуезов қаншама таланттың шырағын жағып кетті. Әлкей Марғұландар, міне осы сияқты азаматтардың қай-қайсысы болсын қазаққа ақысыз пұлсыз қызмет қылудың үлгісін көрсетті. Шіркін-ай, бізде сондай достық, бауырластық деген нәрсені сіңіретін болсақ, бұлар неге достыққа, антқа адал болды? Өйткені бұлардың барлығы діни тәрбиені алды. Ислами тәрбиеден өтті. Ең алғаш сауаттарын дінмен ашты. Ал діннің
қағидасында ағаны, інені, ұстазды сыйлау, бір-біріне құрмет көрсету ол жазылмаған заң болды. Қазір біздің қоғамда бір адаммен келіссеңіз, бір адамның бір нәрсеге ант су ішетін болсаңыз, нотариуске барып құжат қойдыртып, куәгер алып, бекітіп, мөрлеп, кәдімгі заңды түрден жасап атсаң да біз адамның қақысын жеп қойып, уәдемізден тайып тұрамыз. Ал бұлар уәдеге берік, сертке мықты азаматтар болды. Атылатын, сотталатын біліп тұрып осы жолдан тайған жоқ, және халыққа берген уәдесін орындады. 100% артығымен орындап кетті деп айтуға болады. Алаштың достығы ақсыз, пұлсыз, риясыз, ахиреттік достар болды. Бұлар бір-біріне жазған хатында пайғамбардың ақ туының астында махшар алаңында көріскенше деп жазып отырды ғой мысалға. Міне осындай сөздер жазып отырғаннан ақ біз олардың қандай тұлғалар екенін көруге болады. Олар есептік дос болған жоқ, бір-бірімен есеп үшін араласқан жоқ. Олар бір-бірімен бауыр, ағайын, достықты сондай деңгейге көтеріп тастады. Ал біз қазір достық деген сөзді атымыз суды ішіп көпірден өткеннен ғана қолданатын деңгейге жетіп қалдық. Мысалға бұның барлығы біз үшін өте бір үлкен тәлімі бар оқиғалар болуы керек еді. Елдос Мырза, Алматыдан байланысқа шығып онлайн сұхбат бергеніңізге зор алғыс айтамыз. Алаштану ғылымындағы атқарған еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Ардақты радио тыңдарман Дидар Ғайып хабарының қонағы болған алаштанушы, әдебиет сыншысы Елдос Тоқтарбай, қонақпен дидарласып сұхбат құрған мен журналист Мұхит Тоқтасын, амандықтарыңызды тілеймін. Ғибратты бір басыңа үйіп төгіп, ғұмыр дәурен қазына жиғанда жоқ. Жақсылықпен өсесің биіктеніп, өмір керуен өтеді Дидар Ғайып. Ардақты ағайын, сіздер Жетісу радиосынан Дидар Ғайып хабарын тыңдадыңыздар.